армысыздар, бокстер жанкерлер, Сүлеймен Промоушен Ютуб каналының көрермендері. Арнамызға қош келдіңіздер. Бүгінгі хабарымызда жағымды жаңалықпен бастаймыз. Бір айға жуық уақыт бойы Америка төрінде ем алған біздің батырымыз Айдос Ербосынұлы аман-есен елге оралды. Спортшыны бір топ достары мен туыстары, ет жақындары кеше Алматы қаласының әуежайынан асқан қошеметпен қарсы алды. Бұл Айдостың Қазақстанға жарты жылға жуық уақыттан кейін оралуы. Себебі ол осыншама уақыт ақышта жаттығып дайындық өткізген еді. Енді міне аман-есен туған жерге табан тіреді. Батырымыз әуежайдан түсе сала ат басын туған ауылына бұрды. Осы жерде туған туыс жақын жолдастарымен кездесіп сағынышын басты. Соңғы кездесудегі жеңілісіне қарамастан Айдос қазақстандықтар үшін нағыз батыр. Сол себепті спортшының достары батырымыздың астына ат мінгізіп, нағыз батырға сай құрмет көрсетті. Сондай-ақ Америкада жүрген кезінде қасында бірге болып көмектескен Сүлеймен Промоушен компаниясының мүшелерінде құрғол қайтармай иықтарына шапан жапты. Осылайша достары қазақтың салты бойынша өз ілтипаттарын көрсете білді. Болар елдің балалары бірін-бірі батырдер деген сөз осындайда айтылса керек. Ал өз кезегінде Айдос Ербосынұлы барша жұртшылыққа қолдау көрсеткендер үшін алғысын білдіріп, алдағы уақытта мықты болып оралатынын жеткізді. Ендеше біздің бүгінгі шығарылым аяқталды. Егер ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз.